Дипломын енді алған жастардың жұмысқа орналасуына жас кәсіпкерлердің бастамаларын демеуге бағытталған мемлекеттік бағдарламалардың бірі еңбек. Аталған жоба аясында үкімет тарапынан қолдауға ие болған азаматтар Алтынсарин ауданында да көп. Мемлекет ұсынған мүмкіндікті пайдалана білген бағдарлама қатысушылармен тілші тілдесті. Қарлығаш төлеген еңбек мемлекеттік бағдарламасының игілігін көрген аудан жастарының бірі. Ол осы жылы Қостанай әлеуметтік техникалық университетін бітіріп, жергілікті жұмыспен қамту орталығы мамандарының жөн сілтеуімен жұмысқа орналасты. Алған мамандығы мұғалім, әзірше әкімдікте аудармашы болып істейді. Жарты жылға жоспарланған жастар практикасы жобасының арқасында кешегі студент бүгін білдей бір мемлекеттік мекемеде еңбек етіп жүр. Өзімнің жұмысым өзіме ұнайды. Бұл жұмыста білмеген нәрселерді үйреніп жатырмын, көп нәрсе үйренудемін. Қазір өзімнің мамандығымнан бұрын көп нәрсе алып жатырмын. Жасұлан Тұрсынбаевта еңбек мемлекеттік бағдарламасының шарапатын көрген жастардың бірі. Ол бағдарламаға қатыспай тұрып, жеке кәсіппен айналысуды мақсат еткенін айтады. Іздегенге сұраған демекші, жоспарының жүзеге асуына жергілікті жұмыспен қамту орталығы мамандары көмектескен. Бүгінде Жасұлан аудан аумағында алғашқы болып, ал дөнер деп аталатын дөнер дайындайтын дүңгіршек ашып үлгерген. Ол карантин кезінде үйге тапсырыс қабылдап, халық сұранысын қанағаттандырып жүр. Айтуынша, ауданда тез дайындалатын тағам түрлерін тұтынатын тұрғындар саны артқан. Осы бизнесті бастау үшін мен оқыдым атамекеннен. Атамекені оқыдым и және осындай 530 мың теңге көлемінде ақша алдым, без возврат. Сол ақшаның, сол еңбектің жемісін міне бас көріп жатырмыз ақырында. Не алдыңыз сіз ақша? Алдым дегенде аппарат алдым, окорочка пісіретін және де мультиварка, и және тостер аппараты, кебаб, донер пісіретін. Алтынсарин ауданында оңтүстіктен қоныс аударған азаматтар уақыт өткен сайын артып келеді. Өйткені өлкеде жұмысқа орналасу бойынша ешқандай мәселе туындамайды. Әрі аудан облыс орталығына жақын орналасқан. Қоныс аударушылар бойынша бізде жоспар бойынша 5 отбасы 20 адам, ал қазіргі таңда бізде 4 отбасы 19 адам келіп жатыр. Олар яғни Нұрсұлтан, Түркістан облыстарынан келіп жатыр. Оларға әлеуметтік көмек, тиісті көмек қайдан көрсетіледі? Иә, тиісті көмек беріледі. Яғни әр отбасыға көшіп келгені үшін және үй алу үшін ақшалай беріледі қаражат. Олар жұмысқа орналастыру? Иә, жұмысқа орналастыру. Сонымен қатар балалар мектепке, жаңағы балабақшаға бәріне тұрғызу, ол бізге тікелей көмек ретінде беріледі, біз көмектесеміз ол жағына. Бір сөзбен айтқанда, бұл ауданда еңбек бағдарламасы жоспарға сай орындалып келеді. Қазіргі таңда бірінші бағыт бойынша 13 адам қысқа мерзімді кәсіптік техникалық оқыту курсын бітірген. Бизнес саласын дамытуға 37 миллион теңгеден астам шағын несие берілсе, 9 тұрғынға үкіметтен жалпы көлемі 4 миллион теңгеден асатын қайтарымсыз грант ұсынылған. Айдын Шайкенов, Манарбек Қосқолов, Қостанай телеарнасы.